Алматы қалалық полиция департаменті жиһаз аламын деп жиһаз тергенінен айырылған 50 адамның арызын қарастырып жатыр. Әу баста бәрі келісім шарт негізінде болды деген азаматтар арада 4 жыл өтсе де тапсырысын алылмай келген. Ал тиісті орындар бұған дейін тиісті жұмысын атқарды ма? Алаяқ деген адам неге бостандықта жүр? Әріптесім Мадина Оқас мәселені толық жеткізеді. Елдің алды 2019-да тапсырыс берген. Жиһаз жасатамын деп екеу ара ең азы 100 мыңнан көбі 1 миллион теңгеге дейін келісім шарт жасалған. Енді тапқанымызды санап беріп, сан соғып қалдық дейді жұрт. Ащы жиһаз бөлмесіне тапсырыс бергім келді. Және мен оған 70%-тік предоплатаны беріп қойдым. Ол ең бірінші менің үйіме келіп, өз жаңағыдай формасы бар, өз жаңағы договоры бар. Кез келген адамның дәвересіне кіріп, 70%-тік, 100%-тік предоплатаны алады. Одан кейін ол одан кейін ол кісі жоқ болып кетеді. Ешқандай мебел жасаған жоқ. Мен мысалы өзім күтіп жүргеніме 2 жыл болды. Написал, сразу ответил. Жаздым, бірден жауап берді. Алғашында бәрі ойдағыдай болған. Мен 500 мың теңгеге алданып отырмын. Ең өкініштісі қаншама адам оны таба алмай. Атына ар жазып жүрсек, ол әлі де ел жұрттан тапсырыс қабылдап жүр екен. Біздің қоңырауымызға жауап бермейтіні тағы бар. Құжатта мен жоқ. Мұндағы келісімге сай тапсырыс беруші өз сұранысын қайтарып алуға да құқылы. Мағжан Зиябек дәл солай шебердің кешігіп әрі жауап беруден жалтарған үшін жиһазын басқа адамға жасатпақ болған. Келісім 1,5 миллионға жасалыпты. Ал алдын ала берген 900 мың теңге әлі қайтпаған. Хабарласып жазып қоймады. Мен сіздікін жасап берейін, жылдам жасап берем, осылай да осылай деп. Сонымен сеніп қалдық біз. Жасайым деп отырған адамға бергіміз келді, енді содан кейін сендік біз. Алғашында 5, кейіннен 15 пен 30-ға көбейген алданған азаматтар бұған дейін 2 мәрте арыз жазып тиісті органға жүгінген. Қазір бас аяғын қосқанда 2019-дан бері 50-ден аса шағымданушы жиналыпты. Департамент полициясы бұл арыздарды Бостандық ауданының полиция бөліміне жіберген процессуалдық шешім қабылдауға, алайда әлі күнге дейін процессуалдық шешім қабылданбады. Одан бөлек ол кісілерді естіп көріп білгеннен кейін енді тағы да адамдар қосылып Бостандық ауданының полиция бөліміне арыз түсіруге барып жүгінген. Алайда полиция бұл арыздарды азаматтық қарым-қатынас, азаматтық сотта шешіңіздер деп қайтарып жіберген. Құжатын қолға алып азаматтар бүгінде полиция басқармасына барды. 24 сағат ішінде арыз қарастырылады деген жауап алдық. Бүгінгі таңда Алматының бірнеше аудандық полиция басқармаларында аталмыш жеке кәсіпкерге қатысты ұжымдық арыздар қарастырылу үстінде. Процессуалды шешім Қазақстан Республикасының қылмыстық іс жүргізу кодексінің талаптарына сай қабылданатын болады. Міндетті түрде тексеру барысында болған оқиғалардың толық объективті мән-жайы анықталып, қылмыстық істер бойынша шешім қабылданатын болады. Азаматтар ресми түрде арызданып жатқанда біз сол көптің қолы жетпей жүрген адамның өзіне келдік. Алдын ала хабарласқан едік, ол кісі телефон тұтқасын көтермеді. Ал шеберхана Алматының іргесінде ғана. Шебер шешілмей жатқан мәселе шаш етектен дейді. Орындауы тиіс, бірақ әлі орындалмаған тапсырыстың көп екенін де жоққа шығармады. Бірақ 50 емес, 15 адамға ғана қарызбын деп отыр. Ал сол 15-тің жиһазын жасайтын жұмысшылар шетелдік азаматтар. Қазір олар елдеріне қайтып кеткен. Менің айбым бұл жерде оларға алдын ала ақшаны беріп тастаған болып тұр ғой. Негізі. Алдын ала ақша беріп тастадым, енді бірге жүре береді, соңына дейін істейміз бірге деп сол ойлаған. Енді бірақ олар кетіп қалды. Сонда жауапкершілік бәрі мен мойнымда қалады. Неге десеңіз, мен клиенттермен сөйлескем, рекламаның бәрін жүргізген өзім. Жасалмаған жиһаздың құнын арқалап, қазір шебер жалғыз өзі қалған. Қарыздан қашпаймын, алаяқ емеспін, тек уақыт пен жұмыс істеуге мүмкіндік беріңдер дейді. Барлығын енді ақшаларын қайтаруым үшін негізі жұмыс істеп жүрдім. Бірақ ол кісілер барлығы Инстаграмға сала бастады менің фотомды. Мошенник. Енді жұмысты жүргізіп, енді жұмыс істеп ақша тауып беруім керек қой оларға. Бірақ алдым кесіле берді. Енді барып заказ аламын, кетіп бара жатсам звондап тұрады. Мына жақта Инстаграмнан сіздің суретіңіз шығып тұр ғой, адамдарды алдаған екенсіз ғой дедім. Шағымданушылар шығынға кеткен жалпы сомамыз 20 миллионның төңірегінде деген. Шебердің өзі бар қарызым 8-9 миллион теңгеден аспайды деп отыр. Анығын процессуалды шешім қабылдар кезде арнайы органдар анықтайды. Мадина Оқас, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.